Қайырлы кеш, қадірлі көрермен қауым, төрелік бағдарламасының бүгінгі шығарылымы сотқа келіп түскен істерге қатысты әрекеттер және оны алдын ала тыңдау тақырыбына арналмақ. Әкімшілік талап қою, оның заңдылықтарын біле бермейтініміз жасырын емес. Соның салдарынан көбіретте түсініспеушіліктер орын алып, сотқа деген сенімсіздіктің де пайда болатыны түсінікті жағдай. Өткен жылдың 1-ші шілдесінде әкімшілік әділет жүйесін жетілдіруге қадам жасалды. Жаңадан қабылданған әкімшілік рәсімдік процестік кодекс азаматтардың құқығын сапалы қорғап, заңның үстемдігін сақтаудың кепілі ретінде қолданысқа енгізілді. Арада 1 жылдан астам уақыт өтті. Жаңа сот жүйесінің тиімділігіне халықтың көзі жете бастады. Төрелік бағдарламасының алаңына әкімшілік талап қоюға қатысты мәселелерді талқылау үшін Ақмола облыстық мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотының судьясы Бақытжан Рахманбердиевті шақырып отырмыз. Кеш жарық, Бақытжан Рахматілдәұлы. Әкімшілік сотқа жүгінуге келгенде әлі де таршын жағдай беретініміз жасырын емес. Өйткені бұған дейін мемлекеттік органға қарапайым халық әлде бір талап арызбен шағымданса тауы шағылып қайтатын. Көп ретте мемлекеттік орган жеңіп шығатын сотта. Оның да түрлі себеп салдарлары бар ғой. Ең біріншіден бұл жерде заңды дұрыс білмеушіліктен орын алып жататыны да жасырын емес. Әкімшілік сотта әкімшілік іс талап қою негізінде қозғалатыны белгілі. Жалпы әкімшілік талап қою дегеніміз не? Оның негізгі мазмұны қандай? Әңгімемізді осыдан бастасақ. Дұрыс айтып отырсыз. Әкімшілік сотта әкімшілік іс талап қою негізінде қозғалады. Сонымен қатар осы әкімшілік рәсімдік процестік кодексінде көзделген мақсаттарда Қазақстан Республикасының басқа заңдарының негізінде сотқа жолданған өтінімдерде талап қоюлар болып табылады. Талап қою әкімшілік сотқа қағаз жүзінде беріле алады, немесе талап қоюшының электрондық цифрлық қолтаңбасы арқылы куәландырған электрондық құжатта беріле алады. Сонымен қатар осы талап қоюдың төрт түрі бар. Оның біріншісі дау айту туралы, екіншісі мәжбүрлеу туралы, үшіншісі әрекет жасау туралы, төртіншісі тану туралы. Әрине, талап қоюға әкімшілік рәсімдік процестік кодексте өздерінің рәсімдеу жағынан бөлек талаптары бар. Ол әрине, бірінші сотқа жүгінгенде әкімшілік талапта қандай сотқа жүгінгеніңізді жазып өту керек. Екіншіден, әрине, талап қоюшының деректемелері, ол заңды тұлға немесе жеке тұлға болса, түгел деректемелерін көрсетілу керек. Егер оның өкілі арқылы берілетін болса, онда өкілдің толық деректемелері көрсетілу керек. Сонымен қатар, үшінші, жауапкердің толық деректемелері көрсетілу керек. Егер талап қоюда бірнеше жауапкер көрсетілсе, онда әр жауапкерге қандай талаптар қойылып отыр талап қоюшы тарапынан, оның бәрі бөлек көрсетілу керек. Сонымен қатар талап қоюдың мазмұны көрсетілу керек. Және де егер заңмен бұл талапқа алдын ала сотқа дейінгі тәртіпті өту қажет туындаса, онда ол мәселеде көрсетілу керек. Сонымен қатар талап қоюшының өзіне байланысты, егер басқа да мәліметтер көрсетілу керек болса, онда оларды көрсетілу керек. Сонымен қатар, әрине, талап қоюға тіркейтін құжаттар да бар. Олар, мысалы, баж төлегенді растайтын құжат. Сонымен қатар, егер талап қоюшының өкілі берсе, әрине, сенім хат сияқты, сонда құжаттар тіркелуі керек. Бақшан Рахматілдәұлы, жаңа өзіңіз талап қоюдың төрт түрі бар екенін атап өттіңіз. Дау туралы талап қою, мәжбүрлеу туралы талап қою, әрекет жасауға қатысты және тану туралы талап қою. Осылардың ара жігін қалай ажыратамыз? Даулау деген талап қою ол ең көп кездесетін талап қою. Мысалы, жеке және заңдылығы ауыртпашылық тудыратын әкімшілік органмен қабылданған немесе лауазымды тұлғамен қабылданған әкімшілік акті оның құқығын бұзды деп санаса, бостандықтарын шектетті деп санаса, онда ол онымен келіспеген жағдайда дау айту туралы талап қою арызымен әкімшілік сотқа жүгіне алады. Екіншісі мәжбүрлеу туралы. Ол мысалы әкімшілік орган немесе лауазым тұлғаны тарапынан бір әкімшілік талапты қабылдаудан бас тартса, немесе олардың әрекетсіздігіне байланысты ол қабылданбай қалса, онда талап қоюшы мәжбүрлеу туралы осындай талап қою арызымен жүгінуге құқылы.
Үшінші әрекет жасау туралы. Ол да осыған ұқсас, бірақ бұл әрекеттер әкімшілік актіні қабылдауға бағытталмаған. Осындай талап ұқсайды, бірақ әкімшілік бір әрекет жасау туралы. Әкімшілік актіні қабылдаумен байланысты емес. Төртіншісі, сүнген тану туралы, ол құқықтық қарақатынастардың бар жоғын тану туралы талап қою арызы болып саналады. Мәжбүрлеу туралы талап қою, егер сол бір талаптар орындалмай жатса, жаңа айттыңыз, қабылдаудан бас тартып жатса, оларға қолданылатын шара бар ма? Егер әкімшілік талап арыз сот отырысы барысында өз дәлелін тапса, талап қою арызда көрсетілген негіздер және сот оларды қанағаттандырса, әрине шешімнің негізінде егер лауазым тұлғаның не әкімшілік органның кінәсі анықталса, заң бұзушылықтар анықталса, ол жеке қаулы шығаруға соттың құқығы бар. Талап қоюдың белгілі бір мерзімі болуы да тиіс қой. Әкімшілік рәсімдік процестік кодексте және Қазақстан Республикасының заңнамасында белгіленген тәртіп қандай? Әкімшілік талап қою арыздар бойынша дау айту және мәжбүрлеу туралы, мысалы, құжатты алғаннан кейін бір ай ішінде даулауға құқығы бар. Немесе ол әрекет оларға белгілі болған кезде. Ал егер сотқа дейінгі реттеу тәртібі белгіленген болса заңмен, олар жоғары тұрған лауазым тұлғаға немесе әкімшілік органға оны даулап жауабын алған соң қанағаттанбаса, жоғары тұрған әкімшілік органның жауабын алғаннан кейін бір ай ішінде даулауға құқығы бар. Әрекет жасау туралы талап бойынша заңбұзушылық оларға белгілі болған кезден бастап. Тану туралы талап қоюға 5 жыл уақыты бар. 5 жылдың ішінде белгілі болғаннан кейін сотқа жүгінуге құқығы бар. Сонымен қатар өздеріңізге белгілі, бізге әкімшілік сотқа сот орындаушыларының іс-әрекеттерімен келіспеген жағдайда оларға да дау айту туралы талаппен сотқа жүгінуге құқықтары бар жеке және заң тұлғалардың. Оның мерзімі бөлек, ол сот орындаушының қаулысын алғаннан бастап, немесе оларға кеш берілуі мүмкін, оларға белгілі күннен бастап 10 жұмыс күнінде сотқа шағымдануға құқықтары бар. Бір жылдан астам уақыт жаңа кодекс бойынша жұмыс істеп жатырсыздар ғой. Осындай істер келіп түсті ме? Барлық санаттағы істер келіп түскен. Сонымен қатар айтайын дегенім, сотқа жүгіну мерзімі дәлелді себептермен өткізіп алса, басқа органдарға заң білместен жүгінген немесе басқа да дәлелді жағдайлар орын алса, онда сол мерзімді дау айту туралы талаппен қатар сол мерзімді қалпына келтіру туралы арызбен бізге жүгінуге құқықтар бар тараптардың. Бұл мәселе азаматтық процестік кодекстің қағидаларымен реттелген. Себебі дәлелді болса, әрине ол қалпына келтірілуге болады. Бақытжан Рахматілдіұлы, тағы бір маңызды мәселе ол келіп түскен істер бойынша соттың әрекеті, алдын ала тыңдау үдерісі. Бұл реттегі судьяның алғашқы әрекеті қандай болуға тиісті? Арыз сотқа келіп түскен соң талап арыз. Бағана өзім айтып өткендей іс қозғалады. Содан кейін алдын ала тыңдау жүргізіледі. Ол іс қандай дау болғанына байланысты 10 күнде немесе ең үлкен мерзім ол 20 жұмыс күнінен аспай жүргізілу керек. Ол жерде не реттеледі? Мысалы, тараптар талап қоюшы заңды білмеуі мүмкін. Оны қалай жазарын білмеуі мүмкін. Қателіктер, егер түсініспеушіліктер олар жөнделуге болатын болса, онда сот оларға соны жазуға өз ойын жеткізуге көмектесе алады. Сонан кейін анау процеске қатысушылардың құрамын анықтау керек. Кім жауапкер болады, кім болмайды. Сонан кейін алдын ала отырысында жауапкерге қойылған талапқа өз пікірін білдіруге 10 жұмыс күн ішінде оған сондай ұйғарым жібереміз. Ұйғарымда сол талабымыз орын алады. Соған ол жауап беруге. Сонан кейін бағана айтып өткендей, мерзім өткен ба талап қоюдың, өтпеген ба, соны анықтаймыз. Егер мерзім өткен болса, онда оның тиісті арызбен, мерзімді қалпына келтіру туралы арызбен сотқа жүгінуге құқығын түсіреміз. Оны алдын ала тыңдаудың мақсаты, анау істі негізінен қарауға тағайындағанда, ол дайын болу керек. Бар жағынан, бір немесе екі сот отырысынан дауды шешуге бағытталған оның бәрі. Соның мақсатында өткізеді. Істі мақсатты барынша бас сот отырысына тағайындау, жай сөзбен айтқанда, жан жағынан. Талап қоюды қамтамасыз ету тәртібі қандай заңмен реттеледі? Талап қоюды қамтамасыз ету тәртібі ол азаматтық процестік кодексімен реттеледі. Бөлек арыз беріледі ол бойынша. Ол арыз егер талап қою арызымен бірге берілсе, 5 жұмыс күн ішінде түскеннен бастап 5 жұмыс күн ішінде сот ұйғарым қабылдауға тиіс. Ал
ол 5 жұмыс күннен кейін кез келген сот отырысының сатысында берілсе, ол келесі жұмыс күннен кешіктірілмей шешілуге тиіс. Арнайы заңмен реттеледі дейсіз ғой. Азаматтық процестік кодекс қағидаларымен реттеледі. Әкімшілік рәсімдік процестік кодексте шағым берудің бірнеше салдары түсіндірілген. Енді осыған сәйкес әкімшілік актының қолданысын тоқтата тұрудың күші қашан жойылады? Тоқтатудың күші ол үшін талап арыз қамтамасыз ету тура сол тәртіппен шешіледі. Ол үшін тиісті арызбен сотқа жүгіну керек. Соның қараудың барысымен сот тиісті шешім қабылдайды бұл бойынша, арыз бойынша. Ал егер белгілі бір себептерменен адам мысалы үшін арызын беруден кешіктіріп жаңағы сіз айтып отырсыз ғой, бірнеше жұмыс күнінің өзінің тәртібі бар деп, ол тәртіптен кешіктірілсе де қабылдана бере ме? Бұған мерзім бойынша ондай тәртіп жоқ бұған. Сот істі қарау кезінде немесе сот заңды күшіне енген мерзімге дейін берілуі мүмкін. Ондай 5 күндік деген шектеу жоқ. Кез келген уақытта сот заң ең кешкісі сот шешімі заңды күшіне енгенге дейін. Әрине, одан кейін оның ешқандай қажеті жоқ, заңды күшіне енген соң орындалуы тиіс. Талап қоюды өзгерту және кері қайтарып алу процесінің жолдары қандай? Қай кезде талап қоюды тануға болады? Талап қоюды өзгерту енді ол талап қоюшыға байланысты, оның өзінің дербес құқығы. Талап қоюды өзгертем десе, оған ешкім шектеу қоя алмайды, ол тек қана жазбаша арыз түрінде беріледі. Ал талап арызды тану, ол жауапкердің құқығы дербес. Сот оны қабылдай алады, немесе қабылдамайды, қай уақытта қабылдайды. Егер ол заңға қайшы болмаса, немесе өзге де басқа тұлғалардың құқықтарына нұқсан келтірмесе, оны сол кезде ғана қабылдай алады. Ол жауапкердің өзінің құқығы болып саналады. Егер сот қабылдаса, ол анау іс материалдарын зерделемей-ақ талап арызды қанағаттандыруға негіз болады. Алдын ала тыңдауға қатысты сот қандай әрекеттер жасайды? Жай сөзбен айтқанда, мысалы, сот орындаушылардың әрекеттерін даулау бойынша. Ол сот орындаушыға ұйғарым жіберіледі. Пікіріңізді, талап қойылды, соған айтыңыз деген. Содан кейін, әрине, атқарушылық іс өндірісі сотқа сұралады. Оны зерделеу керек қой, оның әрекеттеріне баға беру үшін, оңды немесе солды баға беру үшін. Содан кейін бағаны айтып өттім алдын ала сот отырысында. Сотқа қатысушылардың құрамы анықталады, қандай құжаттар керек солар сұратылады. Әр іс дербес қой, өзгеше жақтары бар әр істің. Соған байланысты қажетті құжаттардың бәрі сұратылады. Сонымен қатар талап қоюшының талаптары нақтыланады, оған көмек көрсетіледі, егер түсініксіз болса, егер заңды білмейтін болса, сондай да сондай әрекеттер жасалған. Бақытжан Рахматұлдаұлы, бұл жерде жаңа сот орындаушыларға қатысты тағы бір сұрақ қойғым келіп отыр. Көбіне мысалы үшін сот үкімі шыққаннан кейін көбіретте мысалы қарапайым халықтың көп талап арыздары сот орындаушыларға беріліп жатады. Сот орындаушылар тарапынан кей кезде салғырттық танытып оны орындамайтын әрекеттердің де бар екенін жасырын емес қой. Осы сот орындаушыларға қатысты істер келіп түсті ме сіздерге? Істердің көбісі сол сот орындаушылардың әрекетсіздігіне, әрекеттеріне байланысты. Негізінен дау айту деген талап арыз болады, түсіп жатыр. Қаншалықты қанағаттандырылды ол? Кімнің пайдасына негізінен? Қанағаттандырылған да жағдайлар бар. Бағана айтып өттім, ол қанағаттандырылса, олардың үстінен қарайтын өздерінің палаталары бар. Сонан кейін мемлекеттік органдар, мысалы, әділет департаменті, облыстық біздің, оларға шара қолдану үшін, егер талап қанағаттандырылса, заңды бұзу анықталса, істі қараудың нәтижесінде сот тарапынан оларға жеке ұйғарым шығарылады. Ол жеке ұйғарым заңды күшіне енген соң орындалуға міндетті. Олар оны қарап, қандай шара қолданғанын сотқа бір ай ішінде хабарлайды. Көп ретте азаматтар сотқа дейін істермен таныса алмайтындарына шағымданып жатады. Әкімшілік іс материалдарына қол жетімділік қалай қамтамасыз етіледі? Ешқандай әкімшілік сотта оған кедергі жоқ. Сотқа қатысуға тартылған әрбір тараптың өзінің құқығы ол. Оны ешкім шектей алмайды. Ондай әкімшілік сотта болған емес. Келіп, ниет білдіреді, немесе жазбаша түрде арыз жазады бізге. Оларға қай уақытта ыңғайлы, сол уақытта келіп таныса береді. Істің қай сатысында болса да ол материалдармен ешқандай кедергі жоқ. Ешқандай кедергі танысуға құқықтары бар, ешкім шектей алмайды оны.
көбіретте енді бұрындары болды ғой, істің материалдарымен таныса алмай, сот отырысында бірақ барлық материалдарымен танысатын фактілердің де кездесіп жатқаны жасырын емес ол. Іс материалдарымен танысу олардың құқығы, егер олар ниет білдіріп немесе арыз жазса, оларды іс материалдарымен танысу біздің тарапымыздан біздің міндет болып саналады. Сондықтан ешқандай кедергі жоқ, ондай болған емес. Жақсы, рахмет. Бақытжан Рахматылдаұлы, бүгін біздің төрелік бағдарламасының алаңына келіп түскен істерге қатысты орындалып жатқан шаралармен таныстырып өттіңіз. Бағдарламамызға қатысқаныңызға алғысымызды білдіреміз. Қадірлі көрермен қауым, осымен төрелік бағдарламасының бүгінгі шығарылымы аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.